Хабарымызды жалғастырамыз. Шығыс Қазақстандағы өндіріс орындарында жыл басынан бері 50 жазатайым оқиғалар тіркелді. Оқыс оқиғалардың алдын алу үшін профилактикалық жұмыстарды күшейтуге ден қойылды. 14 кәсіпорында халықтық бақылау жобасы жүріп жатыр. Бейне бақылау камерасы арқылы мекемелердегі еңбек қауіпсіздігі бақыланып, 700 өндірісті кеңес құрылды. Полиция органдарына 49 тергеп-тексеру материалдар жолданды. 4 материал бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізілуде. 75 лауазымды тұлға тәртіптік жауапкершілікке тартылды. Өндірісте қауіпсіздік жобасы жүзеге асырылуда. Жобаның мақсаты жыл соңына дейін Тау-кен металлургия кәсіпорнындағы жазатайым оқиғаларды 5% төмендету болып табылады.